Жүрек Аллаға толған кезде бар ғой. Аллаға толған кезде әлемдегі ешбір зиян зиян болып есептелінбей қалады. Жүрек Алладан бос болып қалған кезде әлемдегі кез келген ұшып келе жатқан шыбын болса да сізге не болып көрінеді? Ол зиян болып көрінеді. Тик кеткен, шайыңа түсіп кеткен нәрсе ішінде боқтап отыра бересің. Бірдеңіз. Ол Алладан болып жатқан тағдыр екендігін біліп отсаң, не істемейсің? Ешқандай шикаят, арыз шағымданбайсың. Қалымдарымыз айтады, оны тапса дейді жүрек, оны тапса не жоғалтыпты дейді. Кімді тапса? Алланы тапса жүрегің не жоғалттың дейді. Сенің өмірің бар, күнің мен түнің әрбір сәтің Құдайға байланған болса, не жоғалттың деп атыр. Оны жоғалтқан дейді, не тауыпты дейді. Оны тапқан не жоғалтыпты, оны жоғалтқан не тауыпты дейді. Күшті ма? Әдемі. Алланы жоғалттың ба? Не таптың ал? Не таптың? Бүкіл дүниенің байлығын алдыңа әкеп қой. Бүкіл дүниенің бақытын алдыңа әкеліп қой. Алла Тағала Құранда айтады, кімде кім біздің аяттарымыздан, яғни бізден бас тартса, маишатан донка дейді. Әбігер өмір, шаршаңқы, бақытсыздық өмірге беріп қоямыз оны дейді. Көрдіңіз ба? Құдайды таппадың ба? Дүниеде ешбір нәрсе жүрегіңе тыныштық бере алмайды ешқашан. Баланың көптігі, малдың көптігі, мансаптың болуы, немесе басқа да тағы дүниедегі түрлі нығметтердің болуы сіздің жүрекке ешқашан тыныштық әкеп бере алмайды, егер де ол жүрек Құдайдан алыстап кеткен болатын болса дейді. Ал егер де дымың жоқ, сіңірің шыққан кедей бола берер. Бірақ Алла жүрегіңе толған болса, сен Алламен бірге болсаң, онда сен ештеңені жоғалтқан жоқсың, және жүрегіңе әрдайым тыныш. Қайсы күшті? Жүректің тыныштығы күшті. Қаншама дұғада келген сахабалардан жүректің тыныштығын сұраймыз, е Алла. Өйткені мына жүрек деген бар ғой, төңкеріліп кете береді бұл, ауысып кете береді кез келген сәтте. Қазір жақсы көріп тұр, қазір жек көріп кете береді. Сондай бұл жүрек. Қалп деген сөз өзі сол ғой, жүрек деген. Төңкеріліп ауысып кете береді. Аллаға иман келтіру деген нәрсе бар, мен бұрында айтқанмын. Ла илаха илалла Мухаммад расул деген ба? Болды. Алланың жалғыздығын жағы мойындадың ба? Болды. Аллаға иман келтірген болып есептелінесің. Бірақ Алланы тану деген нәрсе бар, құрметті жамағат. Иман келтіру бұл бөлек нәрсе. Тану бұл екінші нәрсе бұл. Көрдіңіз ба? Тану деген не нәрсе? Тану деген сіз Алланың әрбір есім сипатына жеке-жеке сезініп тұрып иман келтіру бұл Алланы тану болып есептеледі. Түсінікті ғой. Мысалға қандай сипаты бар Алланың? Азиз. Азиз, иә, мысалға. Азиз деген не ол? Үлі, ұлы үстем деген Алла. Енді сен адамдардың үстемдігіне неге қорқасың? Одан да үстем кім тұрғанда? Раббың Алла тұрғанда. Дұрыс па? Көп қой, әрбір есім сипатының астында Алланың не бар? Адамның жүрегіне тыныштық сыйлайтын нәрселер бар. Демек, иман келтіру бұл дұрыс, бәрі иман келтір, бірақ Құдайды тану бұл көп мұсылмандардан кетіп қалған қасиет екен. Көрдіңіз ба? Адам сондықтан қандай да бір нәрсе түссе, оны дереу Құдаймен байлап отыра алмайды адам. Көрдіңіз ба? Басыңызға қандай бір нәрсе түскен кезде, бірден ойыңызға Құдай келмесе, сіз не болғандыңыз? Алыстап кеткендіңіз, оны тілден де біліп қоюға болады адамның. Қасыңнан бір машина жаңбыр жауып жатқан кезде, шу шашып өтіп жүрген кезде аузыңнан басқа бірдеңе шығып кетсе, онда сен әлі дұрыс емессің әлі. Әлі толық бола алмай жатсың. Ал егер сол шу бетіңе дейін шашылып кетсе де, бұл Алланың тағдыры деген сөз аузыңнан шығып кетсе бар ғой, сен Құдайды таныған адам болып есептелесің иншалла. Көрдіңіз ба? Түсінікті ғой, осындай өмірдегі кез келген сәтті немен байлау? Алламен байлау. Бұл Алланың сахабаларда сондай қасиет болған. Кез келген нәрсені Алламен байлайтын болған. Бұл біздің тағдыр деп разы болған сахабалар. Ол бүкіл әлемнің иесі екендігін шын жүрекпен сезіну. Қалаған нәрсені іске асырып, қалаған нәрсені іске асырмау, бұл Құдайдың қолындағы нәрсе екендігін шын жүрекпен сезіну, бұл Алланы тану болып есептеледі. Кімде кім Алламен шыншыл болатын болса, өтірік қашып кете бермей, шынымен Құдаймен кәдімгідей тілдесіп, Алламен шыншыл болатынбыз. Алла оны міндетті түрде алып шығады дейді. Сахабаларды алып шыққан, не алып шықты ғой сахабаларды, қиыншылықты алып шыққандығы сияқты дейді.
Өтірік аң...